Марқұм Шерзат Болаттың үйі қасақана өртелген болуы мүмкін. Оқиға орнынан резеңке қолғап пен канистер табылды. Оның үстіне от баспана сыртынан басталған, яғни оқыс жағдай болмады. Бұл туралы Алматы облысының прокуроры айтты. Қазір мән-жай егжей-тегжейлі тергеліп жатыр. 600-ден аса адамнан жауап алынып, бірнеше сараптама тағайындалды. Марқұмның туыстары тәулік бойы күзетке алынды. Берік Адамов соттың онлайн өткізу ықтималдылығы туралы да айтты. Бұл туралы прокуратура сотқа өтініш жіберетін болды. Біздің тарапымыздан тергеу іс шараларының заңдылығы мен толықтығы объективті қадағалау қамтамасыз етілуде. Тергеу сатысында ешқандай заң бұзушылықтар анықталған жоқ. Сот процесінің ашықтығы жөніндегі мәселе бойынша прокуратура сотқа өтініш хат енгізу қарастырылады.